тартылыс күштері массалар және ара арақашықтықтары берілген аспан денелерінің алты жұбының біреуін таңдаңыз жер және күн марс және күн жер және ай марс және деймос күн және юпитер юпитер және ио Исаак ньютон 1687 жылы бүкіл әлемдік тартылыс заңын ашқан оның болжамы бойынша әлемдегі барлық денелердің арасында олардың масса центрлерін қосатын сызық бойымен бағытталған тартылыс күші бар Бүкіл әлемдік тартылыс заңы былайша тұжырымдалынады екі дене бір біріне массаларының көбейтіндісіне тура пропорционал ал ара қашықтықтарының квадратына кері пропорционал күшпен тартылады жерге тартылыс күшін ауырлық күш деп атайды бұл бүкіл әлемдік тартылыс заңының көрінісі